2041 жылдан кейінде қашағынан мұнай өндіріледі. Бұл туралы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционер қоғамының басқарма төрағасы Сауат Мыңбаев айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Қашаған бойынша мұнай өндірудің өнімділік шегі барынша жоғары. Менің түсінігімше ол барреліне $100 төңірегінде болады. Мердігер компания үшін бұл ұзақ мерзімді кезеңде қолайлы екендігі түсінікті. Өйткені олар мұндай алып кен орнының болашағын байқап отыр. Келісімшарттың формалды мерзімі 2041 жылға дейін. Дегенмен Қазақстан кемінде әлі 50 жыл, тіпті 2041 жылдан кейін де мұнай өндіретін болады, деді Сауат Мыңбаев. Министрдің атап өтуінше, теңіз бен қарашығанақ кен орындарындағы мұнай өндіру тиімділігі қашаған кен орнына қарағанда біршама төмен. Дегенмен бұл кен орындары мұнайдың қазіргі бағасы кезінде де тиімді, деді ол. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Сауат Мыңбаев Қазақстанның нарықтың отандық жанармаймен толық қамтылу кезеңіне қатысты мерзімді атады, деп хабарлайды Бақ.кз. Бізде қазіргі кезде Павлодар мен Шымкентте жанармай, ал Атыраудағы мұнай өңдеу зауытында ароматты иістер өндіру қалыпты іске қосылған. Енді төртінші мұнай өңдеу зауытын салғанша сол қаражатқа жоғарыда аталған үш зауытты толық қайта жаңғыртудан өткізсе, оның әлеуетін еселеу нәтижесінде Қазақстанның нарықта отандық өніммен қамтылу мүмкіндігі осы кезеңге дейін де сөз болғаны рас. Бірақ бұл нақты шешім емес. Әлі де жобаны жан-жақты талдап таразылауымыз керек. Шығынды өтеу жолында біз өнімді қалайша арзан бағамен сатпақпыз? Сол сияқты жанармайды экспорттау мәселесіне лайық жоба жүзеге асқан жағдайда Орталық Азия елдеріне үлкен көлеммен сата аламыз ба? Қазірдің өзінде бізден мұнай өнімдерін импорттайтын ел ол қырғыз елі ғана. Өзбекстан аз көлемде тұтынады, одан кейін негізгі тұтынушы ел Ауғанстан. Бірақ оның өзі әлі де болса дүдәмал, деді Сауат Мыңбаев.